Шымкентте жылдар бойы көшелеріне асфальт төсеуді сұрап жүрген тұрғындар енді жол салуды тоқтатуды талап етуде. Өткені Құрсай ауданының жолдарын жүргізуді мойын алған құрылышылар топырақ пен лайдың үстіне салып жатыр дейді. Сапасы салынып жатқан жолдың жыл өтпей-ақ бұзуларына сенімді тұрғындар мердімгер мекеменің техникасын тоқтатып тастады. Толығырақ Бек Абиев айтып берсін. Құрсай шағын ауданы құрылған күннен көшелеріне жол салып беруді сұрап тұрғындары әкімдерге жылдар бойы арызданған еді. Биыл құрылыс болады дегенде бөркін аспанға тыққан жұрт жұмыс басталғанда қуаныштары су себілгендей басылғанын айтады. Себебі асфальт салу технологиясы өрескел бұзылып жатыр дейді. Нені төседі шағалды. Сөйтті трамбовка да істеген жоқ, ашын келді сырып жайып кетті да. Енді міне топырақтардың бәрін өздеріңіз көріп отырсыздар. Біз жаңа видео фиксациясы бар бізде барлығы. Сол топырақтың үстінен никак болмайды ғой асфальт деген. Қазір өздерінің КамАЗ-лары жүріп, мысалы, мынау ненің өзін ойып тастап отыр қазір. Волна болып отыр мынау. Несі трамбовка жоқ вообще. Нөл сапа. Топырақ үстіне жамылып жатқан асфальт ертең жауын шашын түссе жерге сіңіп жоқ болады деген тұрғындар техникалардың алдын кес-кестеді. Топырақ үстіне тас төсеп, оны нығайтқан соң үстіне арнайы асфальтқа дейін шашылатын эмульсия жағуды талап еткен олар шала істелініп жатыр деп жұмысты тоқтатып тастады. Лайдың үстіне әкеп асфальт төсеу деген ол құлаққа кірмейтін нәрсе да. Бізде қаншама жаңа үлкен машина жүрген кезде, мынау өзіміз зорға жеткен кезде, мына асфальтқа неше жыл дегенде ары жазып, Абай ауданынан бастап ары жазып келатырмыз асфальт сұрап. Ары жазып келгенімізде мына кеп бізге әше халтуран төсіп берген, бізге керек емес. Бұлар салып жатқан мердігер мекеме Акиматқа сілтейді. Акимат Файрдаевшеге нефтему сілтейді. Келіп алып транспорт басқармасына нефтему сілтеп жатыр да. Құрсайдың көшелерін асфальттауға тапсырыс берген Шымкенттің жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы 12 шақырымға 773 миллион теңге бөлген екен. Жолдың шала істелген тұстарын мердігер мекемелерге қайта жөндетеміз дейді. Мінсіз деп айта алмаймын. Топырақ жерге төселген халық подтверждать етіп тұр. Ол жердің бәрін кестіртіп қайтып тазалатып төсетеміз. Жалпы бұл жерде сапасыз деуге келмейді. Өйткені мен таңертең ғана осы жерге сапа құрылысты жіберіп тексерткем. Уплотнениесін бәрін тексертіп, содан кейін жұмысқа приступать етуге рұқсат бергенбіз. Жұрт тоқтатқан техника ел тараған соң түнделетіп бәрібір асфальтты көшелерге төсеп кетіпті. Бірақ топырақ үстіне төселген асфальт адам ұстаса жылынып жатыр. Мен көрсін асфальт мен. Бұл ойлы ойлы ертең мынаның бәрі түсіп қалады ғой. Мына бұздырып атсаң да. Мына қарасай. Мына связка дейді ғой. Жоқ связка, бәлесі жоқ мына. Мына связка. Шаңнан қой екеу лай мен асфальт жоқта осы связка болмайды. Жасалып жатқан жұмысты сапасыз әрі бюджет миллиондарын желге ұшыру деген тұрғындар жаңа жолды прокуратурамен антикор тексерсін деп талап қоюда. Бек Абиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент.